Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de 13 yıl boyu el yurtta La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Allah'dan başka sinuğa, jalbarnuğa hiçbir tanır yok layıktı. Muhammed onun elçisi degen sözge şakırdı. Yani adamlardı ahlakka şakırdı 13 yıl boyu. Orluk jasamandar, ötürk aytpandar, zina orluk jasamandar, para almandar, para bermendir. Degen siyaqtı ahlak, edep ahlakka şakırdı. Osu sözdü kabılday almastan azaptadı, korladı, kibir sahabaların öltürüge deyim bardı. Sonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e Medine halkı gelip, eğer bizge gelseniz, bala şağamızdı kalay korgasak, siz de solay korgaymız de. Medine halkı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de sahabalarmen birge Medine halasına şağırdı. Sonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aldımen sahabalarının barlığın Medine halasına jiberip, sahabalarının barlığı köşüp bolğandan keyin özü de Medine halasına konus audardı. Medine qalasında келгендеги эң биринчи истеген иси болса, бул мешит салуу болду караңызчы. Куба, Куба деген мешитти салды. Билесиздер, азыр барсаңыздар Медине қаласына Алла Тағала ошо жерде отурган ар биримизге Медине қаласына барып, сол мешиттерге кирип намаз окууну насип этсин. Медине қаласына баратын болсаңыз, Куба деген мешит бар. Ол мешитке міндетті түрде барасыз. Неге білесіз ба? Өйткені Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям кімдегім үйінен дәрет алып шығып, Куба мешітіне келіп екі бас намаз оқитын болса, оған умра жасағанның сауабы болады деген де. Әр бір қажылыққа, умраға барған адамдар міндетті түрде Куба мешітіне барып намаз оқиды. Сол Куба мешітін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккеден Медине қоныс аударған кезде эң бірінші өзі кірпішін қалап, сахабалармен бірге қалап тұрып салғанда. Тіпті сахабалар ол құрылыс салып жатқанда Лаулаллаху махтадайна فما صدقنا ولا صلينا деп әндетіп жүріп салған. Яғни, егер Алла Тағала біздерді тура жолға салмағанында еді, біздер намаз деген не екенін, садақа беру не екенін білмей өтетін едік деп әндетіп жүріп салған сол ең бірінші мешіт болып табылады. Тіпті неге? Өйткені мешіт салу ісі өте бір мәртебелі ұлы істердің бірі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Бугъятул бахис деген кітапта келтірілген Анас радиаллаху анху риwayat еткен хадисте Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Ертең қияметте Алла Тағала қараңшы, қияметте Алла Тағала адамдардың барлығы тозаққа барамыз ба, жәннатқа кіреміз ба деп жан далбасасымен тұрған кезде Алла Тағала Айна жирани деп айтады таныш. Менің көршілерім қайда? Менің көршілерім қайда деп айтады дейді. Сонда сахих хадис бұл хадис. Сонда періштелер уа әлемдердің жаратушысы, пенделердің ішінде кім көрші болу керек еді деп айтады дейді. Саған кім көрші болу керек еді деп сұрақ қояды дейді. Сонда Алла Тағала Аммарул масаджид деп айтар екен де. Аммарул масаджид деп айтар екен. Яғни мешіттерді құрған, мешіттерді күтіп баптап ұстаған, мешіттерге кіріп құлшылық жасаған пенделер бұлар Алла Тағаланың көршілері болады дейді екен қараңызшы. Шамаңыз жетсе мешіт құрыңыз. Шамаңыз келмесе күтіп баптап ұстаңыз. Оған шамаңыз келмесе, бір уақытыңызды бөліп, тазалаңыз. Не болмаса, мешітке келіп, құлшылық жасаңыз. Сонда Аллах субханаху ва тааланың ертең қияметте көршісі болу, яғни жәннат бақтардан орын табатын пенделердің қатарына болу бақытына жетесіз.